Түркістандық шаруалар субсидия алудың жолын білмейді. Салдарынан көктемгі дала жұмыстарына қажетті тұқым, минералды тыңайтқыш пен дизель отынына мемлекеттен берілетін көмекті ала алмай отыр. Мәселені шешу үшін Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалдының тапсырмасымен аймақта арнайы жұмысшы топ құрылған еді. Ондағы мақсат өңірдегі әр аудан шаруалармен кездесіп, мемлекеттің қолдауын алудың жолдарын түсіндіру. Жұмысшы топ мүшелері ордабасылық шаруалармен кездесті. Ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Нұрбек Бадырақов бастаған топтың құрамында Қазсушар, Тұрансу мекемелерінің және микроқаржы ұйымдарының өкілдері бар. Олар көпшілікке су үнемдеу технологиясын, жылжай шаруашылығын, сондай-ақ тұқым, минералды тыңайтқыштар мен жанар жағармайды субсидиялаудың жолдарын түсіндірді. Бұл жұмыс тобындар жалпы ауыл шаруашылық саласында, оның ішінде егіншілік саласында берілетін 7 мемлекеттік бағдарлама бойынша мемлекеттік қолдауларды жан-жақты түсіндірілді. Мал шаруашылық бағдарламасы бойынша және инвестициялық субсидия және сыйақы мөлшерлемесін субсидиялау бағдарламалары бойынша тауар өндірушілерге жан-жақты түсіндірме жұмыстар жүргізілді. Одан бөлек мына кең дала бағдарламасы мен ауыл шаруашылық тауар өндірушілеріне көктемгі дала жұмыстарын жүргізу үшін 5% сыйақы мөлшерлемесімен беріліп жатқан кредиттік несие бағдарламасын түсіндірілді. Одан бөлек мына ағын судың тарифіне байланысты суға шаруаларға беріліп жатқан суды тиімді пайдалану бойынша жан-жақты түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Жиынға шаруалардан бөлек ауылдық округ әкімдері, тиісті бөлімдердің мамандары, жанармай таратушы операторлар қатысты. Шаруалар өздерін толғандырған сауалдарын топ мүшелеріне жолдап, тиісті жауаптарын алды. Мен де мынау көл жанынан платинаның аварияны состояние екенін жанын айттым. Себебі мен оны 87 жыл түсірген болатынмын. Сонда комиссия келіп төбені бұрытетіп жіңішке. Ананың жердің қаттылығын тексерген тұғын. Сонда бұл балота болып тұр деді. Ал айтып атқандары жылдың әр жылда көктемде, мысалы, күз айында тақанса түсіріп, нөлі ойға. Астыңғы жағын қарап платинаны ремонттаса деймін. Айта кетсек, субсидия алу үшін шаруалар госагро.кз сайтына тіркелуі керек. Ол үшін электронды цифрлы қолтаңба, жеке байланыс ақпараты және екінші деңгейлі банктегі шотының деректері қажет. Назым Қайратқызы, Нұрболат Әмір, Түркістан 24.